елімізде мопед жүргізушілеріне қозғалыс құралын заңдастыруға жарты жыл уақыт беріледі Алтайдың ішінде қос дөңгілікті көлгейлері оны есепке қойып а бір санаты бар жүргізуші куәлігін алу тиіс өткен айда мәжіліс депутаттары жол жүрісі туралы заңға түзетулерді бірінші оқылымда мақылдаған болады. заң жобасында көліктердің жекелеген түрлерінің қозғалысын бақылау бұл мопедтерді пайдалануға және қозғалыс ережелерін реттеуге мүмкіндік береді сөйтіп мапет мінгендер жол қозғалысының толыққанды қатысушысы болады ол үшін мопед уәкілетті органдарда тіркеліп көліктерін жыл сайын техникалық байқаудан өткізуге міндетті сондай ақ жүргізуші міндетті сақтандыруды рәсімдеуі жетті.